он он жасқа келетін болсақ бұл кезде бала отбасындағы табыс жайлы мағлұмат болу керек болады. Да отбасыға қаншалықты табыс түседі ол қайда жұмсалады көптеген ата аналар айтып ватыр қазір мынау телефонды ұстатпау керек баланың санасы ондай мындай деп жатыр Үм. Телефонда ол бүгінгі күннің қаруы өзі мысалға кейбір ата аналар білімді болады да иә күшті болғанымен балаға уақыт жоқ ол білім болады да карьераны қуып кетуі мүмкін үйдегі балаға тәрбие жоқ геометриялық жылдамдықпен өсе береді яғни анау ә, сіздің алған елу мың теңгеңіз ә, 5 миллионға дейін өсетін жағдайлар бар баланы неше жастан бастап қаржылық сауаттылыққа үйреткен дұрыс міне осы тақырып төңірегінде бүгін өздеріңізбен әңгімелесейік қош келдіңіздер көңіл күйлеріңіз қалай өте керемет <laughs> жалпы біздің білуімізше бала шамамен бір үш төрт жасында дүкеннен өзі қалаған дүниесін ә, таңдап бастайды ал 7 жеті сегіз жастан бастап біз оларды өзі сатып алатындай яғни қалтасына ақшасын беріп ә, барып өзің ал деген ә, дүниені үйретуіміз керек дегенде пікірлер айтылады осымен келісесіздер ме жалпы ә, қалай тәрбиелеуіміз керек баламыз қаржылық сауатты болуы үшін неден бастауымыз керек ә, жалпы енді психологияда әр нәрсені өзі ы ә, жас ерекшелік кезеңдеріне қарай ы ә, бөліп айтып жатады ғой егер жас ерекшелікпен айтатын болсақ ә, жалпы бес алты жаста бала ә, ақшаның жалпы не екенін ол не үшін керек екенін ә, жаңағы біле бастайды үмі. оған дейін де жалпы балалар кішкентай кезінен біледі ақша бірақ ыыы ә, нақты ақшамен зат сатып алу керек екенін осы бес алты жастан бастап біле бастайды сол кезде ыыы ә, ата ана ретінде біз арзан қымбат деген түсініктерді ыы керек біз балаға үмі. және ыыы ә, ақшаның жалпы қайдан келетінін иә яғни жұмыс жасау арқылы ақша келетінін ә, өзіңіздің жұмысыңызға ертіп барып ө, көрсету арқылы жасауға да болады иә сөйтіп бес алты жаста осылай ақша жайлы түсінік қалыптасады ал жеті ә, тоғыз жаста жаңа айтып кеткендей балаға ақша беру арқылы yeah, yeah, йиә yeah, оны жұмсауға mm -hmm. ә, жинауға мүмкіндік беруіміз керек иә mm -hmm. енді он он жаста ә, балаға мысалы ақшаны жаңағы жоспарлауды үйретуіміз керек Біз ол үшін мысалы ә, балаға мысалы бір аптаға немесе бір айға қажетті ақшасын береміз де соны әрі қарай өзі жаңағы күнделікті жұмсайма, әлде анда санда жұмсайма, ма досына сыйлық алуға жинай мысалы сол соны қалыптастыру арқылы біз жаңағыдай күнделікті беру емес а, бір аптаға немесе бір айға белгілі бір соманы беру соны баланың өзінің жоспарлауына жағдай жасауымыз керекпіз бұрындары жасыратын жоқ бізге ііі сіздерге де деп айтайықшы енді жоқ деген нәрсені біз түсінетінбіз иә бала болсақ та иә әзірге жоқ десе біз оны түсінетінбіз қазіргі балаларға жоқ деген қағида мүлдем жоқ сияқты Құх. оларға қазір оны алу керек болды иә енді яғни біз қазіргі ата аналар оны міндетті түрде орындап береміз ол біздің әлсіздігіміз бе жоқ әлде балалар өзгеріп кетті ме деп жоқ ол жаңағы сол қаржылық сауаттылыққа ә, тәрбиелеуден ғой ыы ә, мысалы жаңағы енді он он екі жасқа келетін болсақ бұл кезде бала отбасындағы табыс жайлы ы мағлұмат болу керек балада отбасыға қаншалықты табыс түседі ол қайда жұмсалады коммуналдық төлемге қанша жұмсалады несиеге қанша жұмсалады анасы қанша табад, табады әкесі қанша табады жалпы отбасылық бюджетке баланы ақырындап араластыра бастау керек Үм. сол кезде бала жаңа ақшаның ауадан түспейтінін ыы және оның жаңа қайда жұмсалатынын біле, біле бастайды да ы және мен осыған иә кешіріңіз мен осыған қоса кетер едім сол қазір жаңа өзіңіз айтып отырған сұраққа қазір балалар жоқ дегенді білмейді дейсіз ғой соған көпшілігі осы психологтардың да әсері бар деп есептеймін да өйткені баланы кішкентай кезінен бетін қақпау керек иә yeah, бетін қақпау керек жоқ жоқ деп айта беріп онда жаңағы кедей ой қалыптасады сондықтан бедный мышление абедный мышление қалыптасады содан кейін олар ештеңеге жете алмай өйстіп отырып кедей болып балады yeah. кезінде жоқ дегенді бізге көп айтқан деген сияқты қазір кез келген осы мына әлеуметтік желіні ашып қарасаңыз осындай психологтардың жүргізіп жатқан сабақтар сен неге кедейсің өйткені себебі саған осындай менің қү... Мұна қү... Мұна бала күнінен бәрін миыңа құйып тастаған yeah. жоқ жоқ жетпейді міне бәріміз осы қазір ертең мынаған ғана өмір сүреміз деп сөйтіп айтып жатырмыз соның арқасында қазір сендер осындай кедейсіңдер қазіргі ата аналар баласына жоқ деген әңгімені айтпауға тырысады тырысады иә жоқ деген әңгімені айтпауға тырысады қажеттілігін өтеп беруге тырысады бірақ шындап қарасаңыз қазір бала жоқ деген түсінбейді өйткені ақша жоқ десең әні банкомат тұр ғой содан барып алса дейді иә ол яғни банкомат ақша шығара беретін жер деп ойлайды әшейін басып шығаратын ма бұл жерде әрине ол баланың балалығы болады өйткені көп адам сияқты жаңағы үлкен ересек адамдар сияқты олардың ы қабылдауы ес қабілеті бәрі төмен ғой кішкентай кезінен баланы мүмкін психологтар солай ойлайтын шығар бірақ кішкентай кезінен бес алты жасынан бастап мынаны коммуналдыққа төленеді мынаны анаған төленеді біз мынандай ғана кішкентай елу мың теңге алдық та осыған өмір сүруіміз керек деп айтқан мен психолог емеспін мен экономистпін дұрыс емес сияқты ол да ше кішкентай баланың өйтіп санасын жаңағы ы төмендете бермеу керек бірақ дегенмен де бұл қаржылық сауаттылықты бала мысалға жаңағы біз қалтасына жұмсауға ақша береміз ғой соны қайсы қайсысына жетеді кейін қазір осыдан артық маған бермейді не болмаса кейін мысалға мектепке барғаннан бастап мынау шетелдердің ііі ә, білім жүйесіне қаржылық сауаттылық енгізілген ол қалай мысалға бір алманы алған кезде ы ә, оған екі алма қоссаң деген сияқты жай ғана осы қарапайым заттардан бастап әрі қарай жаймен мектеп бағдарламасында әріпті қалай бала оқып үйренеді сонымен қатар қаржылық сауаттылыққа да бала үйрену керек қазір біздің елімізде көп, деген жаңағы ыыы қарызға батып кеткен жастарымыз көп жұмыс жасауға жарамды ә, мысалға 9 миллион халық болатын болса соның үш ақ миллионында қарыз жоқ екен бұл ұлттық статистика бюросының беріп отырған нақты мәліметі Үгі. ал енді осы сіздің сол 6 миллион халықтың ішінде кімдер деп қарайтын болсаңыздар Үгі. солардың көпшілігі жастар оның ішінде жаңағы университетте оқып жүрген студенттер мен талайын білемін олар жағы жай ғана эмоциялық сатып алушылық немесе қасындағылар керемет жерде кафеде шай ішіп отыр Менде керемет телефон ұстап отыр керемет жағы киім киіп жүр деп осындай эмоциялық қызығушылық арқылы ғана жаңағы оларға мына банктер қарыз бермейді өйткені олардың зейнетақы қорына аударымы жоқ ыыы ә, салық төлемейді сондықтан банктер бермейді оларға кімдер береді Кіш кіші қаржылық ұйымдар береді ал ол кіші қаржылық ұйымдар бір екі ақ аптаға ғана береді ол екі аптаға береді сіздің белгілі бір пайыздық мөлшерлемесі бар ол да аз емес ал содан сіз асып кетсеңіз ол үстіне жағы геометриялық жылдамдықпенен өсе береді яғни анау ә, сіздің алған елу мың теңгеңіз бес ә, миллионға дейін өсетін жағдайлар бар соны төлей алмайды ол тағы басқа бір жерден алады сондай кіші қаржылық ұйымдар толып жатыр үйіне айтпайды, айтпайды, айтпайды анау ақша қаржының сумасы өте көбейіп кеткен кезде ғана барып біліп жатыр екі миллион үш миллион әке шешесі оқу бітіргенде баласын қосып сондай қарыздарын төлеп ол жаңағы мекемелердің ыыы ә, кіші қаржылық ұйымдардың көпшілігінің отыратын нақты мекенжайлары да жоқ олар жаңа онлайн жұмыс жасайды міне ең бастысы біздің еліміздегі ол қазір тек қана баланы қаржылық сауаттылыққа оқытып қана қоймай осыларға да бір тыйым болу керек өйткені неге табыс алмайды неге салық төлемейтін адамдарға банктер бермейді кіші қаржылық ұйымдарға осындай мүмкіншілікті беріп қойған және артынан төлейтін ата анасы бар сенің бүкіл жағы ағайын туғаныңа масқараңды шығарамыз ата анаңнан бөлек тағы анаған звондаймыз деп осындай нәрселер жұмыс жасап жатыр осыған да тыйым болу керек деп демек есіп, деп. бұндай жағдайға ұрынбас үшін баланы бағана айтқандай жастайынан біз қаржылық сауаттылыққа үйретуіміз керек ол мектеп бағдарламасында мектеп болу, болу керек деймін иә ол кішкентай енді балабақшада да өзіндік бір жолдары бар шығар ол жүйені мен білмеймін бірақ мектеп бағдарламасында әріппен қатар осы жаңағы сауаттылыққа үйретілу болу керек назерке сіз бала тәрбиелеуде принципіңіз қандай ақшаға келген кезде ақшаға келгенде жалпы мен қыздарыма шыны керек ыыы үш қызыңыз бар үш қызым бар менің енді кішкентайым жеті айлық үлкенім жетте ортаншым бесте қазіргі таңда жеті жасар қызымның өзі уже ы ақшаны айыра бастайды уже мысалға бес мыңдық он мыңдық мыңдық дегенді мен өзім қалағанша беремін негізі ақшадан никогда қыздарыма ы действительно айтып ғой жоқ дегенді айта алмайды депватсыздар ғой шектеу қоймаймын себебі ол қазір білу керек та деп өзім ойлаймын мысалға қазір білу керек бала мысалға қаншалықты жарата алады і не нәрсеге жетеді ақшасы мысалы ғу. мен түсіндіремін оны сұраймын да мысалы қандай арманың не қазірдің өзінде мен одан арманын сұраймын сенің арманың қандай не нәрсе ол қазір мысалы өзім машина айдағаннан кейін ол да машина айдағысы келеді мама маған мынандай машина автосалонға бірге алып барамын қызымды бірге ертіп жүремін қайда болсам да көрсін көрсін иә Иа, үй алатын болсам үйді де көрсетемін сосын өз айтады мынандай үй алайық ол үйдің ақшасын айтамын мысалы оған мынандай ақша сосын өз ойлайды значит мен бүгін чупа чупс сағыз жайнамасам значит үйді ала аламыз деп ол да уже экономды үйренеді мен бірге отырып мысалға жеті жасар қызыммен честно ақылдасам ал бес жасар қызым ә, мінезіне қарай келгенде енді более менее ол чем Ә, еркелік басым ода Үм. ал оған онша ол жағын түсіндірмеймін всегда үлкен қызыммен ақылдасамын бірақ мен шыны керек жоқ деген нәрсені керек кезде айтамын керек емес кезде иә yeah, ә, ә, yeah, yeah, себебі ол қазіргі балада негізі уже білу керек деп ойлаймын ғани ханым жалпы ә, баланың ақшаға деген көзқарасы психологиялық тұрғыда қалай қалыптасуы тиіс ол mm оны -hmm. бір құнды бір дүние бір ті тұтатын бір керемет бір өмірінің бір басты мәні ретінде қалыптастыруне дәл қатиша. осы жерде ә, отбасының маңызы өте зор ә, біз қанша жерден жаңа мектептен оқыта берейік балабақшадан бастап оқытайық егер ә, от ұт, жалпы отбасындағы ұстаным қалай екеніне көп нәрсе байланысты ата ананың жалпы иә бірінші орында олар нені қояды жаңағы рухани байлықты қоя ма материалдық байлықты қоя ма ақшаны жақсы көре ме немесе керісінше ақшадан қашамайы. ма ұстанымның да бұл жерде үлкен ыы рөлі бар және отбасының материалдық жағдайының да баланың қалыптасуына үлкен орны бар мысалы өте жаңағы материалдық қиын жағдайда өскен балалар ә, кейіннен екі түрлі болып дамуы мүмкін де дәл сол сияқты жаңағы нені ұстануы мүмкін өзі ә, де қатты болуы мүмкін быай йтқан ақшаға келген кезде иә ыыы ә, мысалы мен мен жоқ болып өстім ыыы ә, демек мен ә, жаңа бай болуым керекпін деп жаңағы байлыққа қатты құмартып сол материалдық құндылықты бірінші орынға қойып солай дамуы мүмкін де немесе керісінше ә, дәл сол ата анасы сияқты алысқа жаңағы талпынбайтын өмір сүреді иә сол бар мен базар қылып сол қалыпта өмір сүретін болып қалыптасуы мүмкін сондықтан ө, бұл жерде енді ө, мүмкіндігінше ата ананың өзінің қаржылық сауаттылығы жақсы болғаны ө, дұрыс ө, баланы дұрыс тәрбиелеу үшін Үм. енді бұл жерде әрине жаңа айтып жатырмыз ғой ең бастысы бізде қаржылық сауаттылыққа отбасының әсері өте зор бірақ дегенмен де біздің мектептің жағы айтқанымды қайталағым келіп отыр мектептің бағдарламасына ену керек өйткені себебі неге біз қазіргі осы қарызға батқан қоғамды алып отырмыз Үху. ол отбасының көпшілігінің жағы бәрі бірдей біз төмен өмір сүрді деп айта алмаймыз ғой yeah. иә yeah. сондықтан бұл жаңағы қосымша мынандай әрі үйреніп ә, ә, көзіміз ашылып жа жазу сызуды үйренгенмен қатар осы қаржылық сауаттылық егер жалпы жүйеге еніп оқытылатын болса онда сіз қандай отбасын өмір сүрсеңізде осының енді әліппесі ғой бұл Үху. яғни сіз ақша жинаудың әліппесін мектептен оқып үйренген адам жаңағыдай көптеген осындай қазіргі қарызға бату немесе болашақ жаңағы өмірінің бәрін тек қана қарызбен жоспарлап өмір сүру деген нәрсе азаяды оған көмегі тиеді деп есептеймін мхм енді қараңыздар гарвард университеті ғалымдардың зерттеуі бойынша балаларға жеті жастан бастап қаржы туралы ақпаратты беру керек деп айтып отыр бірінші сыныпта қаржы әліппесі дейді ііі 4-5 сыныпта экономикаға кіріспе мхм ііі сыныпта іскерлік бизнеске кіріспе деп пәндер шығарып соған сай оқулықтар жазылып енгізілгені дұрыс деген пікірді қалыптастырып отыр екен мен енді гарвардтың сіз сияқты осындай мәліметті оқымаппын бірақ мен өзімнің жаңағы жалпы осы қазіргі таңда мына көп студенттермен жұмыс жасадым осындай қарызға батып төлей алмай жүрген ата анасы төлеп жүрген ә, осында осындай жағдайлармен мен көп ыыы жұмыс жасағандықтан мен өзім осылай қабылдап сол ойымды ылғи да ұсынып айтып жүретінмін ә, яғни мына ғалымдардың зерттеуі осыны дәлелдеп отырған сияқты біздің қазақстанда қателеспесем бірінші курста ғана қаржылық сауаттылық оқытылады және ол бір ғана тоқсан иә қаржылық сауаттылықоылтын ә, жаңаы экономика ә. деген пән енгізіледі ә ә. ол да анау жоғарғы үлкен бір ә ә. деңгейде нақты бұл жерде тәжірибе арқылы болу керек қой нақты міне былай болса былай болады ол жерде сен ана экономикада бәлендеген экономист ә. болған түгендеген мынандай болған деп жалпылама өтіп кетеді ол деген ол деген жағы қаржылық сауаттылыққа ешқандай үш жоқ, жай әшейін жағы бір баяғы ғасырдағы и тарих, yeah. тарих сияқты өткен ол жердеше, mm -hmm. ше mm -hmm. баяғы ғасырда шыңғыс өмір сүрген мына жерде абылай хан былай yeah. жаулап алған деген сияқты әңгіме айтылады ол жерде mm -hmm ал ол экономикаға баланың қаржылық сауаттылығы тіпті балдар ол пәнді жақсы көрмейді да а экономика ма деген сияқты өйткені ол ешқандай емтиханға кірмейді нақты жаңағыдай мәлімет жоқ бір история сияқты ы ә, тарих сияқты нәрселер өтілген А, бұл жерде менің айтып отырған анау әріпті қалай үйренеді солай сияқты қаржылық сауаттылық яғни мынандай тиынды мысалға мен бір американың несінен көріп қалдым егер сіз дейді мысалға біздің ақшамен айта берейік он теңгеңді салатын болсаң ай-май он теңге салып отыратын болсаң оның үстіне келесі айда бір теңге табыс түседі бір айдың ішінде одан кейін келесі айда он екі теңге болады ал және банктердің жүйесінде күрделі ә, пайыз деген бар күрделі пайыз дегеніңіз түскен табыстың үстіне табыс түседі міне осындай нәрселерді үйретеді бұл деген нақты нақты қаржылық сауаттылық яғни ғы. сіз қазір мына қалтаңыздағы елу теңге немесе мың теңге ақшаңызды салатын болсаңыз осындай табыс түседі екен ғой мен содан кейін ана затты ата анама күшке ә, салмай ақ мынаны алуға мүмкіншілігім болады екен ғой деген сияқты баланың ішкі бір жаң ой санасына қозғау салатын міне осындай нәрсе болу керек анау кезде анау өмір сүрген ол былай қылған оны олар мынандай мынандай ғалымдар болып маршал анау мынау деген сияқты осындай экономистер жұмыс жасаған деген әңгіме ол балдарға ол анау университетте бір ә, жаңағы бір базасын оқытқан кезде болмаса мектеп жүйесінде ол балдарға онша қызықты емес деп есептеймін және қазіргі ә, тағы бір мәселе цифрлы ақша ә, бұл балалардың өздеріне карточка ашып беру бағана qrмен төлеу бала барады карточкасында ақша тұрады немесе қолында телефонымен тіпті барады да емін еркін qrмен ақшаны төлейді да кете береді яғни ол өзінің шотындағы ақшасын бір қарап қояды қанша кетті қалай алып жатыр оған ә, сауаты дұрыс дамымайды а бұрындары енді бұл жоқ кезде қолма қол ақша ғой мың теңге береді мә мынаған бар да мынаншама нәрсе алып кел қалған есептеп алып кел дейді сол кезде есептейсің н қазір анаған төлесем мынаншама кетеді қосымша қанша қалдық қалар еді деген сияқты бұл тағы да математиканың қаржылық сауаттылықтың бір дамуының бір үлесі қазіргі дамыған техниканың керісінше дамымай қалуымызға бір септігін тигізіп жатқан жоқ па олай деп ойламаймын өйткені біз жаңағы осы дамып жатқан дамудың і несінде көшінен қалып қоймауымыз керек иә біздің иә мектеп жасындағы балдарымызда сондай жағы qr арқылы немесе осындай аудармдар арқылы соған сауаты болу керек мысалға көптеген ата аналар айтып жатыр қазір жаңағы мынау телефонды ұстатпау керек баланың санасы ондай мындай деп жатыр Үху. телефонда ол бүгінгі күннің қаруы сіз қолыңыздағы отырған осы телефон болмаса қазіргі көп нәрсені біле алмай қаласыз иә яғни соны ол қолдана біліп сонымен жұмыс жасай білу керек мысалы біздің кезімізде бұл жаңағы кез келген ә, заманның өзінің бір жаңалық шыққан кезде артқа тартушылық ә, жа, анау бізге зиян мынау бізге зиян деген сияқты ал бұл жалғыз біздің елімізде ғана емес бүкіл әлемде болып жатқан жаңалықтан неге біз тысқары қалып қалуымыз керек мысалға шетелге баратын болсақ көптеген функцияларды кезінде сол осы телефонды қолдана алмаған осы жүйеде жұмыс жасай алмай жатқан балдар кішкентай соңымыздағы еріп жүрген балдардан көмек сұраймыз солар көп жақсы біліп олардың сауаты жақсы мынау компьютермен телефонмен білетін нәрселердің барлығын бізге көмектесіп береді сондықтан ол ә, телефон жүйесінде де сауаты болу керек қаржылық сауаттылықта цифрлық ақшама, егер е, болашақта тіпті осы біздің мына ұлттық банк жиырма бірінші жылдан бастап теңгені цифрлық теңге жүйесіне енгізу туралы пилоттық жоба қабылданды осы пилоттық жобаның деңгейінде ол зерттеулер жүргізіліп жатыр Құху. а осы зерттеулерде цифрлық ақшалар қаншалықты бізге қажет оның зияны бар ә, тағы да басқасы бар салық жүйесі қалай болады қалай ақшаны жаңағы көбірек олар ә, аударып алып, алып жаңағы заңсыз түрмен шығарып алып кетпейді деген сияқты осы зерттеулер жүргізіліп жатыр Құху. яғни бұл болашақта цифрлық ақша яғни біз теңге қолымызға қағаз ақша ұстамаймыз деген әңгіме яғни yeah. сондықтан біз неге баламызды баяғы қосымша сен сауатың болу үшін қосымша қағаз ақшаны ұста сол ғана сен көзіңмен көресің де қарапайым математиканы кезінде біз математиканы қалай үйрендік қолымызда мынандай палочканы санап үйрендік иә yeah. он түйір болатын соны былай алып салып ал қазір сен балаға берсең мынау не дейді ғой мысалға yeah, Біз yeah. сол жаңағы со временем деп айтады ғой яғни осы зауанны, заманның ағымынан біз қалмай ілесіп жүруіміз керек және балдарымыз да сондай сауатты болу керек сондықтан сіз qrмен төлейсіз ба немесе аударыммен төлейсіз ба сол ішіндегі тұрған сіздің қаржыңызға баланың сауаты жететіндей осындай дәрежеге жеткізуіміз керек міне мен саған қазір бес жүз теңге аудардым сен оның екі жүз теңгесіне коржик алдың жиырма отыз теңгесіне су алдың жиырма 20, тағы екі жүз теңгесіне сен мысалға пирожки сатып алдың міне бес жүз теңгең таусылды бұдан кейін мен саған qr мен аудармаймын деген бұл да яғни бала біліп отыр ғой жоқ сіз енді қараңызшы кешіріңіз сөзіңізді өлейын сіз бес жүз теңгені qrмен бересіз де мысалы бес жүз теңгені ақшалай беріңіз ол ақшалай берген кезде значит қайтарады да сол значитты санау арқылы адамда практика деген болады математикалық тұр ғой ол не только телефон наличка негізі честно чем дұрыс дамыған заманнан қалмау керекпіз бірақ мен көбіне қыздарыма шыны керекпайыз қолма қол ақша беремін мен енді беремінйде даже мен ақша түсіп жатса мен шешіп алып келемін иә и сосын мынандай процент ұстау ол міндетті түрде ол болады ғойснн саын чем электроннйға қарағанда негізі наличка жақсы сияқты потому что сіз айтып жатрсыз ғой жаңағы бес жүз теңге бересіз екі жүз теңге анаған жиырма теңг мынаған деп жатсыз ғой иә бірақ чем оған отчет бергеннен гөрі оның бар электронный дайын ойлады ой ладно мынадан көре саламын дейді да ал ана өзінде ақша болса санайды барлығы келіп тіретін ата анаға yeah, и тәрбиеге мейлі жаңа айтып жатырмық қой мектепте жң қаржылай сабақ қосылсын әріп үйренсін деп жатыр ғой иә даже сіз мысалға біз бұрында сен беске оқу керексің үш алып қалса екі алып қалса ұрсап мысалы бұрынғы система ол басқаша қазір мен наоборот қызыма айтамын саған қай пән ұнайды мысалы бірінші класс иә математика ұнай ма вот біраз уақыттан кейін осы әңгімені біз де басқаша айта бастаймыз ужесоныайты тырмын ғой цифрлық сауаттылыққа деп енді qr qr дей бермей жаңағы наличка тоже үйрету керек деп ойлаймын потому что сабақ оқыған кезде екі асан кәдімгі үйге келе алмай иәна күнделігіңді көрсетпей мектепке тастап кетіп біреудің сумкасын салып жіберіп ұмытып кеттің де қазір қай сабақ Қазір қалдай, балалардың ана балалар психологиясына әсер етпеуі керек бала дұрыс тәрбие алуы керек оған ұрыспау керек <улақ манар aten> да деген, травма деген білмеймін шыны керек ондай детский травма анау мынауүйдегі үйдегі атана даже бала ата анаға қарап өседі ақша жаратыватрсың ба қалай киінесің қалай жүресің қалай тұрасың оның барлығын бала үйде көріп отырадыын yeah, yeah, алатын білім әке айтқанын емес көргенін жасайды ғой yeah. көргенін жасайды сондықтан мысалға қазір біз баяғы совет үкіметінің кезінде мысалға қалай есептейтін едік шотты иә yeah. қолымызда шот болады былай былай санап отыратынбыз бізде мектепте әріпті санауды қалай үйретті жаңағы айтып отырған бір палочкалар арқылы үйретті соның бәрі қалды ғой қазірше Үхи. сондықтан бұл жерде қазір енді мүмкіншілік бар жақсы қолына ұстаттық біздің де қазір ойымызда егер жаңа мына психолог ханымның несімен қостай кететін болсам ойымызда баяғы сол бір кеңестік дәуірдегі сол оқыту жүйесімен сол ұстаған дұрыс деген сияқты сенімді сол дұрыс деп есептеп қабылдап отырмыз ал қазіргі болашақтың жаңағы несі заманның талабы цифрлық ақша цифрлық жаңағы сіз қолыңыздағы картаға тұрған ақшаға сіз мән беріп соны қалай жұмсап соны қалай сақтауды үйретуіміз керек қазіргі заң таңда ұстатқан енді мүмкіншілік бар ұстатқан дұрыс шығар бірақ ұстатпаған кезде бала соған сауаты жетпей қалады деген ол дұрыс емес деп емес. жаңағы заман ағымымен бірге жүреміз ол біз қаласақ та қаламасақ та жаңағы цифрлық ә, жаңа ақшаға да келеміз жалпы цифрлану ол ө, біздің қалауымыздан тыс болып жатқан нәрсе оған жаңағы егер біз осы бастан баланы үйретпесек үйренбей қалады деген де ә, дұрыс ұстаным деп ойламаймын қазір ә, жаңа мектепте оқитын оқушылар қарапайым нәрселерді білмейді сөйтіп айналып келіп маманға ыы жолығуға тәуелді ол жаңағы қосу алу мысалы мектептегі оқу бағдарламасын игере алмайды қосып алуды білмейді ә, жаңағы жан жағын бағдарлануды білмейді иә ә, сондай қарапайым енді біз үшін өте қарапайым болып келетін нәрселерді сау бала он мүшесі сау сау болып туылған бала білмейді соның себебінен оқу бағдарламасын игере алмай жатыр сөйтіп қайтып келіп жатыр иә ә, ә, оның барлығы неліктен мысалы бізге де о, кезінде ондай нәрсені бүйтіп ата ке үйреткен жоқ бірақ біздің ортамыз бізді дамытатын иә біз емін еркін ойнайтынбыз қозғалатынбыз біз мынандай қозғалатын, біз, ә, цифрлық телефонға басқа тәуелді болған жоқпыз біз ә, еркін қозғалыста еркін дамығаннан кейін біз бізде ондай қиындық болған жоқ ешқандай оқумен мхм ал ә, қазіргі заманда барлығы цифрланып кеткеннен кейін мына ә, гаджет пайда болғаннан кейін тіпті ә, ақшаның өзін бала санамайтын болғаннан кейін ә, мыйдың жұмысы әлсіреп бара жатқаны ол рас ол кәдімгі факт оны айту керек егер біз осы бастан баламызды қазір заманнан қалмасын қалмасын деп сөйтіп неқыла берсек бала қарапайым нәрселерді білмейтін болып ыы солай ыыиә солай қиындатып аламыз да сондықтан мысалы біз қазір не істейміз балалармен келген кезде сол қарапайым біздің бұрын ойнап жүретін нәрселеріміз біз оны сабақ ретінде өткіземіз жаңағы секіру ә, доблақтыру деген сияқты элементарный нәрселер былай қарағанда соның барлығын мысалы маманға келіп жаңа арт терапия деп сурет салғызамыз баламен кезінде ауылда деген соларды гипотерапия yeah, деп атқа мінгіземіз мысалыатаана ретінде мүмкіндігінше ыыы қолыңыздан келгенінше жаңағы қазір қағаз ақша бар ма қағаз ақшаны пайдалансын аха -болса, үйя, болғанша. -бол, болғаншаиә бол -бол көп ата аналар мынандай ғой жаңағы ақшаның қаржылай сауаттылығы жоқ болғанынан ата аналар көп ата аналар кредитті кредитпен алып жабады ақша жетіспеушілігінен балаға даже тәрбие беріп мына ақшаны қалай жұмсау yeah. керек не только ақшана үйдегі тәрбиеді даже мына жаңа телефонмен не ойнап жатыр осы ойынды ойнағанда даже көп ата аналар мен байқасам телефонды беріп қояды да өздері жаңағы жұмысын істеу басқасын yeah. бірақ осы ойын саған не әкеледі не пайда даже баламен отношение жоқ yeah. соның кесірінен не только қаржылай сауаттылық иә таңнан кешке дейін ата аналар жұмыста балдары не істеп не қойып жатыр білмейді yeah. не только қаржылай yeah. сауаттылық yeah. мысалы yeah. сол үшін де қазіргі дамыған заманбыз көптеген мүмкін мүмкіндік бар лучше ата ана баламен қатар тәрбиені алсын ер адам ба ер адамдық міндетті де алу керек сондайды да үйретуіміз керек мысалы менің жеті айлық балам бар иә мақұл yeah. мен қазір енді дамымадым ештеңе емес үйде отырамын бір күйеуімнің тапқанын жарайды жаңағ жеткізе алмаймын мысалы иә кредиттен кредит болады mm -hmm. наоборот декретте босанған әйел бір жарым жасқа дейін көбейтті ғой дәл сол секілді бір жарым жасқа дейін әйелге мысалы қаржылай сауаттылық оқуды тегін үйретсін мысалы иә оған сондай сондай ана ал сауатты болмайды ақша жетіспегеннен үйде ұрыс керіс оны көріп өскен балада не только қаржылай сауат ол мектептен мейлі қанша жаңаы гари американы оқып келсе де балада үйдегі ата анадағы состояние басқа болса ол білім бұл яғни олмектеп отбасы тоқай жаңағы қоршаған орта оның бәрі комплексті білім оға, оған мен оны жоқ тек қана бүкіл бәрі телефонда отырсын әңгіме 26 әңгіме жиырма алты жасында ә? анау ә? ыыы ә, ауқатты әке және кедей әке деген ә, жақсы бір шығармасымен ә, танылған роберт ы киосаки бар ғой сол кісі айтады иә сол кісі айтады да балаға болашағы жарқын мықты болу үшін білім мен тәрбиеден ыыі маңыздырақ дүние ол ақша санап үйрену керек дейді маңыздырақ дейді осымен мен келіспеймін иә мен де келіспеймін енді бұл жерде жалпы м енді біз келіспейміз өйткені біздің ыы менли жалпы құндылығымыз басқаша басқа иә біз біз батыс емеспіз жоқ қатар алу керек қой ол енді вообще тәрбиені ысырып тастаңдар демейді но все таки балағаүйрет қазіргі жаңа айтыватыр ғой дамыған заманнан қалмауымыз керек қазіргі заман ол басқаша демек ііі бірден бір баланың қаржылық сауатты болып қалыптасуына әсер ететін ол ата ана ғой а қазіргі біздің ата аналарымыздың Ә, барлығы бірдей қаржылай сауатты деп айта аламыз жоқ жоқ сол so, mm -hmm. сауаттылық жоқ болғаннан ғой кредитті алып кредитпен жабады кредитке кіріп жүр мына микрозаймдардың ашылыпватқандардың барлығы ана адамның больіна тип барады ғой мысалы сен өтіп баратасың мысалы қай жерде қарасаң да жаңағы игровой не до сих пор жабылыпватқан жоқ мысалға жаңағы қарасаңыз бүкіл жерде қаржылай мынаны алсаң мысалы бір айға дейін от зарплата до зарплата қарасаңыздар көп нәрсе ондай көрсе сондайды көреді адам е ничего жұмыстан зарплата аз болып қалса мынау мысалы қаржылай сауаттылығы жоқ адам соны ала саламын жаба Қалам, оның ар жағында төлейтінін ойлап тұрған жоқ ол басқаны ойлап тұрған жоқ барлығы сол қаржылай сауаттылық и тәрбие мысалы тәрбиенің өзі мысалға кейбір ата аналар білімді болады да иә күшті болғанымен балаға уақыт жоқ ол білім болады да карьераны қуып кетуі мүмкін үйдегі балаға тәрбие жоқ ол ата ананың жаңағы берген тәрбиесіне де байланысты ол тәрбие берсін бермесін балада жаңа көріп өсуіне не қолданып жатыр гаджеттен не көріп жатыр отбасында не болып жатыр соның барлығы үшін әр адам өзінің дамуына мынау білмеймін оны түк сана басқа деген емес мына қаржылай сауаттылықтан бөлек уже өзі, өзінің сөзіңізді бөлейін осы қаржылық сауаттылық бірінші сыныптан бастап балаға бойына сіңірілсе бітіріп шығам дегенше ол өзінің бәрі жүз пайыз болмаса да ол көп өзінің нәтижесін береді ол ғани ханым жалпы адам баласының Ә, соңғы бір он он бес жылдағы қаржыға деген ә, көзқарасы психологиялық тұрғыда қалай өзгерді ыыы ә, мақұл отыз жыл деп алайық жиырма жыл деп алайықшы енді жиырма жыл демей ақ ә, ә. қояйық осы соңғы он жылды алайықшы ә, соңғы он жылдың өзінде ыыы ә, ә, әжептәуір өзгерді мысалы бала ы ә, күнделікті жаңағы интернетті ашайық дейікші арап көреді иә тек қана ы ә, таңертеңнен кешке дейін көретіндері блогерлар иә олар не Ақшаны оңды мүрсеті. солды сатады ананы жаңағы ұтысқа ойнатады ыы ә, біреуге сыйлай салады келесін ала салады оларда қандай психология қалыптасады оларда ақша деген ә, жаңағы ақшаны тек жаңағы сондай ыыы ә, танымал болу арқылы табуға болады және ыы ә, жаңағыдай солай оң солды шашуға болады деген психология алып бала біз неліктен жаңағы балаға телефонды мүмкіндігінше кешірек берген дұрыс ыы жаңағы цифрландыруды неліктен кешірек бастаған дұрыс деп айтамыз өйткені баланың мына фильтр жасауы ә, қанша дегенмен біз оған қазірден қалыптастыруымыз керек дегенмен өзінің бір физиологиялық мидың мүмкіндіктері бар ғой мысалы он жасқа дейін бала жаңа оңды солды толық ажырата алмайды егер сіз оны өзіңіз фильтровать етіп отырмасаңыз Үхи. сондықтан сол жаңағы мына әлеуметтік желімізді дұрыс ұстауымыз керек ы ә, жаңағы кімді үлгі қылып жатырмыз біз балаларға иә жаңағы блогерлерді ма немесе жаңағы шын біліммен ғылыммен ы ә, нәтижеге жетіп жатқан адамдарды ма со сондай мәселелерге көбірек көңіл бөлуіміз керекпіз да біз енді ақша тұрғысына келгенде негізі қазір барлығы көрсе қызарлыққа бір yeah, а, назар салып кеткен сияқты тез байығысы uh -huh. келеді Мысалы, беккені... баладан... yeah екі екі баланың бірі кім болғың келеді десе блогер yeah, болғысы келедіәбір машинеге көлікке yeah, yeah. болмаса бағанағы бір дүниеге ерте жеткісі келеді иә so, жақсылыққа байлыққа ұмтылған әринежаңа жарқы жұрқы еткен блогерлердің өміріне әсер етпеу үшін осы білімдер білімдер Отпасы менен жаңағы ең басты баланың ортасы мектеп жүйесі ғой сол жердегі алған білім өзінің несін тигізу керек қой көмегін дамыған қоғам анау мынау дегенмен де біз былай қарауымыз керек неге студенттер қарызға батып ең соңында бір екі үш миллионға асып кеткен кезде ата анасы біліп жатыр оларда олар, да, олар жұмыс жасамайды ғой олар мемлекетке салық төлеп отырған жоқ олар жаңағы зейнетақы қорына қаржы төлеп отырған жоқ соған бірақ кіші қаржылық ұйымдар қарыз алуға мүмкіншілік жасап қойған неге ал егер ол мысалға жаңағы мен ол еговқа да барып тексердім ол 1С... 1S кз эс эр кз деген сайт арқылы ата анасы он сегіз жасқа дейін ғана шектеу қоя алады екен ал одан кейін ал ол балдар деген университетті жиырма екі жиырма үшке дейін оқиды жаңағы магистратурасы бар яғни табыс алмайды міне солардың ішінде қарызға батқандар көп ал оларға шектеу қою үшін жаңағы тап осы екі жүйе арқылы олардың табыс таппайтынын анықтауға болады ғой иә yeah, соған толығымен жауып тастайтын болса сонда бұл да азаяр еді жақсы мүмкіншілікбізде болмар еді да қарыз алуға жақсы өте орынды бізді тамашалап көрген барлық жас ата аналар тіпті енді отбасыларға және енді өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа жақсы бір дүние айтылды деген сенімдеміз енді алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көп рахмет және қарсыз қоғам қалыптастыру үшін әр отбасы қаржылай сауатты болуы тиіс ол мейлі ата анасы ол мейлі баласы болсын сол кезде ғана біз жақсы дамыған елге айналамыз және қарысыз қоғамды қалыптастыра аламыз көп рахмет Қасын.